Кеңес Уданының баттары Манчук Мамедов атындағы Ақтөбе жоғары медициналық колледжінің информатика пәнін оқытушысы Садыкова Гүлнар Серікова. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы машиналық оқыту принциптері. Сабақтың мақсаты студенттерге машиналық оқыту принциптерін және нейрондық желілер ұғымын түсіндіру. Машиналық оқыту дегеніміз не? Машиналық оқыту бұл жасанды интеллект әдістерінің классы. Оның сипаттамасы мәселені тікелей шешу емес, көптеген ұқсас мәселелерге шешім қолдану процесінде жаттығу болып табылады. Мұндай әдістерді құру үшін математикалық статистика, сандық әдістер, оңтайландыру әдістері, ықтималдық теориясы, графтар теориясы, сандық түрде мәліметтермен жұмыс істеудің әртүрлі әдістері қолданылады. Машиналық оқыту күнделікті біздің өмірімізде көптеген қолданыстарға ие болуда. Оның қолданылуының кеңдігіне байланысты IT технологияда маңызды орын алады. Машиналық оқыту жасанды интеллекттің бір саласы болып саналады. Оның негізгі идеясы компьютерде алдын ала жазылған алгоритмді қолданумен ғана шектеліп қоймай, мәселені өздігімен шешуді үйрену. Кез келген жұмыс машиналық оқыту технологиясын шартты түрде қол жетімділікке байланысты үш деңгейдің біреуіне тағайындалуы мүмкін. Бірінші деңгей бұл Google немесе IBM деңгейіндегі әртүрлі технологиялық алыптар үшін қол жетімді болған кезде, екінші деңгей белгілі бір білімі бар студент оны қолдана алатын кезде, үшінші деңгей бұл тіпті ата әжелер оны басқара алатын кез. Қазір машиналық оқыту екінші және үшінші деңгейлердің түйіскен жерінде. Осы технологияның көмегімен әлемнің өзгеру қарқыны күн сайын артып келеді. Нейрондық желілер бұл адамның жеке жүйесін қайталауға, тырысуға негізделген жасанды интеллект саласындағы бағыттың бірі. Нейронды желілер бір-бірімен сипаттас арқылы біріктірілген нейрондардың белгілі бір тізбегі. Синапс нейрондардың түйісетін жердегі орны сигналдарды өткізеді және оларды өңдеп өзгертіп отырады. Синапс дегеніміз не? Нейрондар арасындағы байланыс. Олардың әрқайсы өз кіріс салмағының дәрежесіне ие. Нейронды желі адам миының әрекеті принципіне негізделген, бірақ оның аналогы болмайтын программа. Нейронды желі нейрондар байланысынан тұрады. Олардың әрқайсы ақпаратты қабылдап, оны өңдеп келесі нейронға береді. Әрбір нейрон сигналды бірдей өңдейді. Синапстар нейрондарды бір-бірімен байланыстырады. Бір нейрон бірнеше синапстан тұруы мүмкін. Олар сигналдарды күшейтіп немесе бәсеңдетіп тұрады. Жасанды нейронды желі күрделі деректерді талдайтын, адам миын имитациялайтын және аппараттық және программалық тұрғыдан іске асыруға қабілетті математикалық модель. Биологиялық нейрон басқа нейрондармен қол жетімді байланыс арқылы барлық нейронды желі бойынша электрохимиялық импульсті беру негізгі міндеттерінің бірі болатын арнайы жасуша. Нейронды желі екі топқа бөлінеді. Бір қабатты нейронды желі және көп қабатты нейронды желі. Бір қабатты нейронды желі нейрондар байланысының бұл құрылымында кіріс ақпараттар бірінші нейрондар қабатынан кейін бірден ақырғы нәтиже шығарылатын қабатқа беріледі. Ал көп қабатты нейронды желі. Нейронды желілердің бұл түрі кіріс және шығыс қабаттардан бөлек аралық қабаттардан тұрады. Нейрон ақпаратты тасымалдау бағытына қарай мына топтарға жіктеледі. Яғни бірінші тікелей тасымалдайтын немесе бір бағытты желілер. Сигнал тек қана кіріс қабаттан шығыс қабатқа қарай қозғалады. Сигналдардың қозғалысы кері бағытта жүруі мүмкін емес. Ал екінші кері байланысы бар немесе рекуррентті желілер, мұндай құрылымдағы желілер сигналды тік бір бағытта ғана емес, сонымен қатар кері бағытта да қозғалуына мүмкіндік береді.
нейрондар типіне қарай мына топтарға жіктеледі: біртекті және гибридті. Оқытушы мен машиналық оқыту міндеттері мына түрлерге бөлінеді: оқытушы мен оқыту және оқытушысы оқыту. Оқытушы мен оқыту бір нәрсені болжауға, шешім шығаруға көмектесетін мәлімет болады, ал оқытушыс тек белгілі бір мәліметтер бойынша қасиеттерді анықтау.